Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қазақстандағы ірі кәсіпорынның бірі Қайнар аккумулятор зауытының қызметкерлері елбасының тезірек сауығып кетуін тіледі. Ұжым тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев Талдықорғанға келгенде Қайнар өндіріс кешеніне арнайы бас сұғып көп көмегін көрсеткенін айтады. Шикізат өндірісі зауытының ұжымы мемлекеттің қалыптасу жолында ел іргесін нығайтқан елбасының деніне саулық тілеп ортаға оралуына сенім білдірді. Республикада осы ірі өнеркәсіптердің бірі болып саналатындықтан, оның ішінде біз шикізаттан таза өнім шығарып отырған зауыт болғандықтан, біздің зауытымызды өзі арнайы кеп көріп кеткен болатын. Әрине, осы міне 2-3 күн болды, барлығына теледидардан көріп жатырмыз, естіп жатырмыз, елбасымыз осындай COVID-19 бен науқастанып қалды деп, сырқаттанып қалды деп. Енді өзіміздің коллективтің атынан, мынау Қайнар ұжым атынан ол кісіге тезірек сауығып кетуіне тілегімізді білдіреміз. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 428 жағдай тіркелді. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды, өсім 2,6%. Өңірлер бойынша Нұрсұлтан қаласы, Қарағанды, Түркістан облыстары көш бастап тұр. Жалпы бүгінде коронавирусқа шалдыққандар саны 17 мыңға жуық. Бұл дерттен 10 мыңнан аса науқас сауығып шықса, 113 адам көз жұмды. Талдықорғандағы Қайнар емханасына биыл 20 жыл, 2000 жылы ол қалада алғаш ашылған жекеменшік медициналық орталық болатын. Бастапқыда тек аккумулятор зауытының еңбеккерлеріне қызмет көрсетті. Бүгінде бұл емхана мемлекеттік тапсырыстарды да орындауда. Бүгінде облыс орталығының 500 мыңға жуық тұрғыны Қайнар емханасының дәрігерлеріне дән риза. Себебі медицина орталығында білікті мамандар еңбек етеді. 20 жыл ішінде науқастарға 1,5 миллионнан астам түрлі медициналық қызмет көрсетілді. Алғашқы күннен бастап мұнда жұмыс істейтін тәжірибелі дәрігерлер арасында Мәмия Исмаилова да бар. Кардиолог. Қабылдауына келушілер де көп. Пациенттер үшін барлық жағдай жасалған. Приходят, наблюдаются. Пациенттер бізге көп келеді. Тек біздің қаладан ғана емес, басқа қалалардан да адамдар Қайнар поликлиникасын таңдайды. Біз болсақ, білімімізді жетілдіріп тұрамыз. Еліміздің үздік емдеу орталықтарына немесе шет мемлекеттердің ауруханаларына барып, тәжірибе жинаймыз. 2-10 жылдықта мекеме ғимараты адам танымастай өзгерді. Күрделі жөндеуден өтіп, соңғы үлгідегі медициналық құрал жабдықтармен жабдықталды. Мұнда еліміздің кез келген аймағынан науқастар келіп, ем алады. Тіпті 20 жыл ішінде алғашқы медициналық көмек алған адамдардың бүгінде балалары да қаралады. Мен осы емханамен жастымын десемде болады. Ашылған күннен тұрақты пациенттерінің бірімін. Сондықтан бұл жерде балалық шағымды да өткіздім. Қазірде бас ауырып, балтырым сыздаса осында келем. Медициналық мекеме басшыларының алдағы уақытта жоспары көп. Жақында ең заманауи медициналық жабдықтарды сатып алуға келісім шартқа қол қойылды. Бұл үшін құрылтайшы 46 миллион теңге бөлді. Сонымен бірге емханада 20 кереуеттік нейроинсульттық оңалту орталығын ашуда жоспарда. Бізде специалисты жоғары санатты бар специалистал, кардиолог, терапия, гинеколог, невропатолог, лор-врач, окулист бізде бар. Содан кейін рентген диагностика, ФГДС, енді міне колоноскоп алайық деп жатырмыз, колоноскопия жасаймыз, УЗИ диагностика, өзіміздің зертханамыз бар. Енді тағы бір жоспарымыз, бізде қазір мынау емхана ғой, енді біз ашайық деп жүргеніміз нейроинсульт орталығы, реабилитация орталығын ашайық деп жүрміз. 20 төсектік деп жоспарлап жүрміз. Сондықтан осыған қазір өте бір қаланың мәселесі инсульт. Ауырғандар инсульттан кейін үйінде көп жатып қалады, уақытында реабилитация алмайды. Сол үшін біз сондай центр ашайық дегенбіз. Кәсіби мерекемен мекеменің мерейтойы қарсаңында қызметкерлер алғыс хаттармен марапатталды. Айта кету керек, мұнда істейтін мамандардың көбі емханамен құрдас. Ал ақ халатты абзал жандардың бірқатары мекеме мерейтойыменен қатар еңбек етіп келеді. Роза Дүйсебаева, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы.
Тал орындағы мүмкіндігі шектеулі жандарға жаңа мүмкіндік. Оптика орталығы көзілдірік салонына енді мүгедектер кедергісіз кіріп шығалады. Мұндағы пандус талапқа сай, қол арбадағыларға аңғайлы етіп жасалған. Мұны ғана емес, мекеме ішіне мүгедектер үшін үстелде қарастырылған. Онда арбаға танылғандар өздеріне керекті қызметін алып, көзілдіріктерін таңдай алады. Бірінші топтағы мүгедек ес болған Садақбаевтың айтуынша, өткен жылы бұл ғимаратқа кіріп шығу қиын болған. Офтальмологиялық орталық пандусы стандартқа сай емес болғандықтан еңбек әлеуметтік қорғау департаментіне шағымданыпты. Артынша мекеме басшылығы кемшіліктерді дереу түзеткен. Бұрын пандус болатын, бірақ өте биік, тік. Біз кіріп келемей өте қиын болатын. Сосын қазіргі жағдайда осы өте ыңғайлы пандус мына жерде қарсы алып күтіп күн өтесіп береді, бізге қызмет көрсетеді. Мүмкіндік шектеулі жандарға кіріп шығу өте ыңғайлы және қызмет алуға енді жиі келіп тұрамыз осындай жерлерге. Айта кетейік, былтыр еңбек және әлеуметтік қорғау департаменті арнайы комиссиямен облыста 64 тексеріс жүргізген, олардың 8-і жоспардан тыс. Нәтижесінде 4 мекеме басшысына 250 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Алайда ескертумен айыппұлға мән бермей жүргендер әлі де аз емес. Ниет болса, жұмыс табылады. Еңбекші Қазақ ауданында биыл 3000-нан аса жұмыссыз адам жұмыспен қамтылады. Оған жұмыспен қамтудың жол картасы сеп болмақ. Жалпы аймақта атаулы әлеуметтік бағдарламаның жүзеге асуына 11,5 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. 106 нысан барлығы да әлеуметтік мемлекеттік бағдарлама аясында толық күрделі жөндеуден өтеді. Кейбірінде құрылыс жұмыстары қауырт. Бірі Есік қаласындағы мәдениет үйінде ғимаратқа 25 жылдан соң алғаш рет күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Барысын облыстық мәслихат хатшысы Сұлтан Дүйсенбінов арнайы барып көрді. Сонымен қатар аймақтағы елді мекендерді абаттандыру жұмыстары қарқынды. Әр ауылдың қажеттілігіне қарай ішкі жолдары жөнделіп, жарық жүргізілмек. Мамандардың айтуынша, қазір ауданда жұмыссыздық деңгейі төмендеген. Оған жұмыспен қамтудың жол картасынан бөлек түрлі саладағы жұмыс орындарының ашылуы себеп. Негізгі мақсаты қазір біздің таңда 1149 жұмыс орны ашылу керек болған. Қазір әр айға бөлгендегі планы бойынша 286 болған, бізде 306 адам бүгінгі адам қабылданды. Объект осы жылда бітеді түгелі. Биылғы жылдың аяғына шейін толығымен аяқталады деп жатырмыз. Соған жұмыс жасап жатырмыз. Айта кетейік, Алматы облысында жұмыссыз азаматтарды жұмысқа тарту жүйелі жүргізіліп келеді. Жұмыспен қамтудың жол картасы жобасымен 22 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылмақ. Рахат Рахымжанов, Адель Ақжеркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Алматы облысында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағалары тұрақты. Бұл үшін арнайы облыстық бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген. Тіпті кәсіпкерлердің бағаны тұрақты сақтау үшін де жағдай жасалыпты. Бөлінген қаражаттың 1 миллиарды оларды тиімді пайызбен несиелендіруге арналған. Несие жылдық сияқсы 0,1%. Дәл осындай тиімді қаржы Сабыржан компани сауда жүйесінің қожайынына да бұйырды. Несие көлемі 500 миллион, ал компанияның облыстың 6 аймағында 11 сауда нысаны бар. Яғни жарты миллиард теңге тиімді жаратылмақ. Барлық нысанда әлеуметтік маңызы бар азық түлік тұрақты бағада сатылымға шығады. Биыл Сабыржан компани жеңілдікпен несие алды. Біз бұл қаражатқа азық-түлік қорын толтырдық. Әлеуметтік маңызы бар өнімдерді алдық. Мәселен, ұн, май, қарақұмық, макарон сынды. Біз бағаны тұрақты ұстаймыз. Сауда жүйесіндегі бағаны үнемі әкімдік қадағалап отырады. Мұндай несиені алу үшін міндетті түрде банктік кепілдік болуы қажет. 5 миллион теңгеден бастап беріледі. Сондай-ақ атаулы несиені өңірдегі бөлшек сауда дүкендерінің иелері де ала алады. Мәселен, 9 дүкенді қаржыландыруға 130 миллион теңге бөлінген. Біздің Алматы облысындағы 6 ауданмен бір қаладағы дүкендер болып табылады. Бүгінгі таңда соның 4 дүкен бойынша келісім шарт жасалды. Алдағы уақытта банк кепілдігін ұсынғаннан кейін аталмыш дүкендерге несие берілетін болады. Аталмыш несие бір жыл мерзімге беріледі, пролонгация шарты бойынша. Яғни осы бір жылдың ішінде бір реттік төлем арқылы осы қарызды қайтара алады.
Сондай-ақ Алматы облысында азық-түлік қоры 7000 тонна өніммен толықты. Тауарлар бюджеттен бөлінген 1 миллиард теңгеге алынған. Енді әлеуметтік маңызы бар бұл азық-түліктер сенбі күні коммуналдық базардағы жәрменкеде және әлеуметтік дүкен сөрелерінде сатылады. Біз тұрақтандыру қорын алған 8 түрлі өнімнің барлығы отандық өнімдер. Мәселен, біз ұнды Қарасай ауданындағы Азия Агрофуд отандық кәсіпорыннан сатып алынды. Қант біздегі жергілікті Ақсу қант зауытынан сатып алынды. Картоп, пияз сияқты өнімдер нам деген шаруа қожалығынан форвардтық келісім шарт жасалды. Сонымен бірге атап өткен тұз да жаңағы сұйық май да осы отандық өндірушілерден сатып алынды. Жалпы төтенше жағдай кезеңі басталғалы дәл осы тұрақтандыру орыннан 6000 тоннадан аса өнім сатылымға түсіпті. Меруерт Қыдырбайқызы, Мәди Байбосынов, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы. Облыс орталығында мемлекеттік қызметшілер күніне орай квест ойын өтті. Оған 8 басқарма мамандары қатысты. Ұйымдастырушылар мереке иелеріне шаһардағы мәдени тарихи орындар жайлы сұрақтар қойды, жаңа салынып жатқан нысандар мен саябақтар туралы түрлі форматта тапсырмалар берді. Сұрақтар ребус, кроссворд түрінде жасырылды. Қатысушыларға түрлі техникалық құралдар мен автокөлікті пайдалануға рұқсат етілді. Ойын барысында барлық санитарлық талаптар сақталған. Ұйымдастырушылар квест қатысушыларының жол жүру ережесіне қатаң сақталуында бақылауға алды. Ал сайыс қорытындысы бойынша үздік деп танылған топтарға арнайы грамоталар табысталды. Айта кетейік, атаулы ойынды рухани жаңғыру орталығы екінші рет ұйымдастырып отыр. Квестің мақсаты мемлекеттік қызметкерлердің беделін арттыру, мемлекеттік қызметкерлердің жұмысын көрсету және де карантин уақытында өз жұмыстан кейін бос уақыттарын тиімді пайдалану болып табылады. Өткізіліп жатқан квестта бізде Қалдырған қаласының 8 объекті қосылған, олардың ішінде ғимараттар бар және де тарихи мәні бар объектілер қосылған. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Облыс полицейлері мен жеке сот орындаушылары жол ережесін бұзғандарға қарсы күрес жүргізіп жатыр. Олар бірлесі бір тәулік ішінде айыппұлдарын төлемей жүрген жүргізушілерден 100 мың теңгеден аса қаражатты өндірген. Жол ережесін бұзып, толтырылған хаттамаға сәйкес айыппұл төлемей жүргендер қаншама. Сол себепті полиция қызметкерлері жеке сот орындаушылар көмегіне жүгінеді. Қарыз сомасы шамамен 1 миллион теңгеден асады. Екі сала мамандары борышкер жедел профилактикалық акциясы аясында мобильді топ құрыпты. Олар көліктер көп жүретін автожолдарда арнайы рейд жүргізіп, борышкерлердің айыппұлдарын төлетеді. Проводится оперативно-профилактическое мероприятие. Борышкер жедел профилактикалық акциясы бірнеше күн бойы жүргізіледі. Полицейлер мен жеке сот орындаушылары бірлескен шарада тек айыппұлдарын төлемей жүрген жүргізушілер ғана тоқтатылады. Борышкерлерді Криспи құрылғысы арқылы анықтаймыз. Айта кету керек, Криспи құрылғысы жылдамдықты өлшеу үшін емес, тек әкімшілік айыппұлдары барлар үшін қолданылады. Корона індет күн санап қарқын алып барады. Ал қарапайым жұрт әлі бейғам. Жағалауларда шомылып, демалыс орындарында топтасып жүр. Ескертуді елемеген бірқатары төтенше жағдайлар қызметкерлері ұйымдастырған рейд барысында анықталды. Сақшылар қала мен қала шетіндегі жағалауларда тексеріс жүргізді. Қаратал Балақты өзендерінің қиылысы, жаға толы адам, үлкен кіші қызықтап бәрі жүр. Карантиндегі шектеуді елеп ескермейді, суға шомылуға тыйым салынады деген белгіге де мән бермеген сыңайлы. Тынығушылардың дені жастар, төтенше жағдай қызметкерлері бірден үйлеріне қайтуға жол нұсқады. Дәл қазіргі жағдайда қауіпті екенін түсіндірді. 5 адам әкімшілік құқық бұзушылыққа тартылды. Суға түсерін алдында арақ шарап ішіп, заңды бұзып түскен адамдар болған. Оларды айта кеткендей полиция басқармасы әкімшілік құқық бұзушылыққа тартты. Атана қарауынсыз, қадағалауынсыз жүрген балалар да кездесті. Мұнда шомылып асыр салған жасөспірімдердің басым бөлігі кәмелетке толмаған. Төтенше жағдай мамандары олармен де түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Тыйым салынған қауіпті жерлерде шомылу қауіптілігін айтты. Бір жолға ескерту жасады. Оқып, сүміп, негізі, қажерге болмайды.
Өңірде 13 маусымнан бастап шомылу маусымы басталғаны белгілі. Сол себепті мұндай тексеру рейттері күн сайын өткізіледі. Қалалық төтенше жағдай басқармасы мамандары ірілі ұсақты жағалауларда кезекшілік жүргізіп қадағаламақ. Суға кету қауіпінің алдын алу алдағы 3 айдағы басты мақсат. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Шартарапты шолы көтейік. Бүгінде әлемде 8 миллион 800-ден аса адам коронавирус шықтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының көмегіне мәліметіне сүйенсек, індеттен 463 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 700-ден аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Шри-Ланканың Галлы қаласында суасты мұражай ашылды. Бұл музейді 15 метр тереңдікте елдің әскери теңіз флот салды. Кешенді тәжірибелі сүңгіруші флот адмиралының орынбасары Пиалды Силва ашыпты. Енді дайвингпен айналысатын туристер балықтарды тамашалаумен қатар суастындағы мұражайға да баралады. Голландиялық ескі қамалы бар Галлы қаласы елдің туристік орталығы саналады. Жазды күні Ақыштың бірнеше штаты қарастында қалды. Табиғаттың тосын сыйы Монтана, Айдахо және Вайоминг штатындағы қалаларды ағылпамен жапты. Сирек кездесетін мұндай құбылыс Құрама штат тұрғындарын таң қалдырды. Аталған аймақтардың солтүстік, оңтүстік және оңтүстік батысында қардың биіктігі ондаған сантиметрге жеткен. Ал Ұлыбританиядағы Бермингемде 2 күн бойы жаңбыр толастамады. Соңы су тасқынына ұласқан. Шахар көшелерін су басып, қаланың басым бөлігінде көлік қозғалысы тоқтап қалды. Сондай-ақ пойыздар қатынасы да бөгелді. Мұндағы өрт сөндіру қызметіне көмек сұрап 200-дей адам хабарласыпты. Әлем елдерінде босқындар саны артты 80 миллион. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы мәлімдеді. 2010 жылы олардың саны 41 миллион болыпты. Соңғы 10 жылда 2 есеге артқан. Босқындардың 3-тен 2-сі Сирия, Венесуэла, Ауғанстан, Мьянма және оңтүстік Судан мемлекеттерінің азаматтары. Босып жүргендердің 73% Еуропада емес, Азия елдерінде екен. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Облыстық мерейлі отбасы байқауына Панфилов ауданынан Мұхаммед Бековтер әулеті қатысады. Бұл шаңырақ аудандық сайысқа қатысқан 5 отбасының арасынан жеңімпаз атанып отыр. Сонымен өңірлік байқаудан топ жарған жанұяның мерейлі отбасы атануының қандай құпиясы бар? Тілшіміз айтып берсін. Мұхаммед Бековтер отбасы Қоңырелен ауылында тұрады. Бірлігі мен берекесі жарасқан бұл шаңырақ көпке үлгі. Әулетте қазақы салт-дәстүрмен әдеп құрып биік сақталған шаңырақтың үлкені Несіпбай ата. Өмірлік жолдасы Бәтжан Оразбаева мен отау құрғанына 55 жыл болған. Отағасы 42 жыл білім саласында қызмет еткен. 14 жылын ынталы Қоңырелен ауылындағы мектепте директор болып қызмет істеген. Сүйікті жары Бәтжан Оразбаева да бар ғұмырын бала тәрбиесіне арнаған. Еңбек ете жүріп, өзінің ұл қыздарына да тәлім тәрбие беруге уақыт тапты. Алдына мақсат қоя білетін талапшыл жандар жанұясындағы ауыз бірлік пен ұлттық құндылықты сақтаудың арқасында ғана осындай дәрежеге жеткеніне шүкіршілік қылады. Не нәрсе келісіп пішкен тон келте болмас дейді. Не нәрсе болса да ақылдасып, келісіп, өссек, бетсек. Сенесіз бе, күні бүгінгі дейін бір-бірімізге дауыс көтеріп, немесе күш көрсетіп көрмептік. Сол сізбен бізбен, айналайыммен, қарағым сұрағыммен. Сол сіз біз отбасының берекесін арттыруға сеп болды. Екеуінің өмір жолын ұрпақтары үлгі тұтты. Шаңырақтың ұйытқысы отанасы Бәтжан апа бәрінен сыйласымдылық маңызды дейді. Осы сауда мен айланып жүргенде осы жолдасым мен магазинге кіріп ел былай очередь болатын. Алдыма бір қағаз қойып кетті да, хат жазып. Кейін оқыдым ғой енді. Сол бар көңілін айтып жазған ғой енді. Үйлендік, лығы біргеміз, біріміздің көңілімізді біріміз енді тауып, біреуіміз ренжісек, екіншіміз сол енді қолдап деген сияқты сондай өмір сүрдік, жақсы. Елге де енді абыройлы болдық жұмыста да.
Сүтті үйіған ынтымақ бірлігімен тамаша тірлігімен талайға үлгі бола білген бұл әулет көпке өнеге. Қосқария жастайына ембегете жүріп, бала тәрбиесіне баса мән берген. Ұрпақтары қайырлы, мерімді болып өсті. Несіпбай ата мен Бәтжан апа қазір 9 немере, 2 шөберенің ата әжесі. Мұхамедбек Несіпбай деген азамат осы ауылда туып өскен. Жас кезден білеміз, мына біздің қоғамдастықтың мүшесі, ауылдың биі болып қызмет жасайды. Үгілі отбасына ұсыну себебіміз бұл сөз жүзінде, біз іс жүзінде үгілі отбасы. Елге үлгі боларлық семья. Одан біз мына ақылдасып отырып, ауылдың ақсақалдарының атынан, қоғамдастық атынан, мына әкімшілікпен ақылдасып осы азаматтың отбасын ұсынып отырмыз. Және ол оған тұрарлық. Айта кетейік, Жаркент жеріндегі мерейлі бұл отбасы бақтарын енді облыстық байқауда сынап көрмек. Елена Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер аптаға ұшамыз. Аман сау болыңыздар.